Coca-Cola компаниясы өз сусындарының құрамынан бромдалған өсімдік майын алып тастамақ. Мұндай қадамға компания өкілдері соңғы кездері қоғам тарапынан қысым жиелеп кеткесін барып отыр. Мыңдаған адам E-443 затын колаға қоспауды талап еткен петицияға қол қойыпты. Дегенмен әйгілі кәсіпорын мұндай қоспаның адам денсаулығына зиянды емес екен және Coca-Cola-ның құрамы халықаралық деңгейде құпталғанын мәлімдеп отыр. Тағы бір мәліметке қарағанда, PepsiCo компаниясы да бромдалған майдан бас тартатынын жариялаған.